молчать женщина той день 8 марта деген ол пропаганда. Қылмыстық кодексте фемицид деген бап болу керек. Яғни әйелді әйел болған үшін өлтіру. Әлбетте басқа тілдерде сөйлей аламын, бірақ қазақ тілде сөйлеу өте маңызды. Ирина Кайратовна деген өте мизоген группа бар. Ирина Кайратовна Чина братан деген әніне биледі. Деколонизация дегеніміз тарихты, өз тарихымызды өзіміз жазу мүмкіндігіміз. Мысалы Қырғызстанның ең керемет үлгілерінің бірі маған ұнайтыны, сіздерде қылмыстық кодексте қыз алып қашу деген бап бар. Қазір Өзбекстанда әйелді кемсіткен үшін айыппұл бар. Тәжікстанда catcalling үшін 15 күнге қамайды. Ондай заңдар Қырғызстан мен Қазақстанда әлі жоқ. Отар елдің тарихын отарлаушы жазады деген. Біздің Қазақстан тарихымызды ресейліктер жазып келді. Яғни ресейліктер бізге өзінің меншігі сияқты қараса, біздің еркектер біздің әйелдерге меншік ретінде қарай бастады. Яғни кез келген экономикалық капиталистік болсын, социалистік марксистік болсын, әйелді көп жағдайда репродуктивті машина немесе экономиканың тегін, жеңіл жұмыс күші ретінде көреді. Біз осымен күресуіміз керек, бұның қаншалықты бұрыс еместігін айтуымыз керек. Салам достар, бұл баштан-башта. Бүгін біз Қазақстанның ең сыймықты қызы деп айтсақ болады. Гендердік экономика бойынша изилдөөчү, PhD талапкери Айгерим Кусейин қызымен маектешебиз. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе, Амир? Сізді көргеніме қуаныштымын. Мен да қуаныштамын. Мынау ушул қазақ, қырғыз біз бири-бирибизди сүйлөшкөндө аябай түшүнөбүз, кеңири түшүнөбүз. Анан көп учурда түшүнүп турсак деле орус тилин колдонобуз да. Бул эмне үчүн деп ойлойсуз? Біз әлбетте лингвисттер айтады, қазақтар мен қырғыздар өздері 93% тілді түсінеді, біз ноғайлар 97% түсінеміз ноғай тілін деген сияқты. Әлбетте біздің арамызда сөйлескен кезде орыс тілін қосу жері ол біздің бір құлдық сана деп ойлаймын. Әлбетте 270 жыл біздің тарихымызда болған орыс тілін, Ресейдің ықпалын 30 жылда алып тастау ол қиынның қиыны, бірақ біз соған жақындап келе жатырмыз деп ойлаймын. Осы тәжірибе маған ұнайды. Жалпы орталық Азия елдерінде әркім өз тілінде сөйлесе, және біз өзара түсінсек, нағыз отарсыздану сол деп ойлаймын. Онан шу маек берүүнү сіз принципиалдуу түрдө қазақ тілінде берем дегеніңіздің себеби эмнеде болды? Негізі біздің ұрпақ, мен кешеде айттым, біз Назарбаев Generation'мыз, яғни тәуелсіз Қазақстанда тұрған, өміріміздің 30 жасына дейін тек қана бір президентпен өмір сүрген, және біз трилингвалмыз. Қазақтардың көбісі, менің бірінші тілім ана тілі қазақ тілі, екінші тілі орыс, үшінші тілі француз менде, төртінші тілі ағылшын тілі. Бірақ та сол тілдерге қарамастан менің принципім тек қана қазақша сөйлеу, себебі Қазақстанда қазақ тілді феминистер, қазақшасы фембикелер қажет. Себебі орыс тілді, монолингвал, байлингвал. Феминистер бізде жетерлік. Сол үшін қазақ тіліндегі ақпараттың аздығын, сол вакуумды толықтыру мақсатында, мен өмірлік мақсатында жалпы миссиям ретінде тек қана қазақша сөйлейтін феминист ретінде өзімді көрсетемін. Әлбетте басқа тілдерде сөйлей аламын, бірақ қазақ тілде сөйлеу өте маңызды. Түсінікті. Феминистер, фембикелер деген сіз аябай. Қазақша фембике дейміз. Қырғызстандықтар бізді фембикечтер деп қотыр болсақ тура болуш керек. Мынау шул Борбор Азияда негедір аялдардың укугу менен деколонизация, қазақ тілінде отарсыздандыруу деп айтылады. Мындай бири-бири менен кандай байланышы бар деп ойлонушу мүмкүн да, мындай көпчүлүк адамдар ошол суроону бериши мүмкүн. Сиз кандай деп жооп берет элеңиз буга? Отарсыздану мен білімнің тікелей байланысы бізде былай айтады. Қазақстанға ең алғаш университет ашқан, әйелдерді ашқан, көзімізді, санамызды ашқан орыстар дейді. Бізді құтқарушы. Мен онымен келіспеймін. Ең алғаш қазақ қыздарына арналған мектептерді сонау 1890 жылдары Бөкей Ордасында, Торғай даласында ашқан ол қазақты. Ардагерлері, ол Ыбырай Алтынсарин, ол Бөкей Ордасының біраз бай таландары болған еді. Яғни бізге қазақ даласына әйелдердің білімін алып келген ол орыстар емес, бізді құтқарушы емес. Әйелдерден, қазақ әйелдерінен сондай сұраныс болды. Мен де білім аламын, мен зат емеспін, мен қалың малға сатылмаймын, мен еркектің қасында жүретін қосымша емеспін. Сол үшін әйелдердің білімі ол негізгі әйел эмансипациясының құралы деп ойлаймын. Білім болмаса, әйелдердің эмансипациясы болмас еді. Бірақ қазақ әйелдері қашан сайлау құқығын алды, қашан білім алу құқығын алды? 150 жыл болған жоқ. 1,5 ғасыр болған жоқ. Ал еркектерде білім алу құқығы қашаннан бері бар? Туғаннан бері. Олар білім алуға, ер азаматтар білім алуға сайлау құқығына ешкімнен сұраған жоқ, жалынған жоқ, ол құқықты талап еткен жоқ. Тумасынан оларда сондай құқы болды. Сол үшін әйелдердің білім алу құқығын талабы өте маңызды, және өкінішке қарай соңғы деректерде, гендерлік зерттеулерде әйелдердің білім алу индексі бізде төмендеп барады. Сәл алаңдатады ол.
яғни әйелдердің білім көрсеткіші білімді емес, басқа да өмірлік таңдау жасап жатқан әйелдердің көптігі ол экономикаға, ол елдің капиталына тікелей әсер ететін негізгі фактор. Негізі аялдар көбінше қандайдыр бір ошо колонизатор келгенде кайсыл бір Орусия болбосун да башка колонизаторлор эң эле биринчи бутага бул кайсы бир улуттун кайсы бир жердин аялдарына чабуул жасайт экен да. Ошондо биз бүгүнкү күндө аялдардын ушул отарсыздандыруу, колониалдык түшүнүктөрдөн арылууда кандай кадамдарга барабыз керек? Аялдар эмне кылышы керек? Борбор Азиянын аялдары кандай кадамдар жасоо керек? Мысалы, біздің зерттеушілердің бірі Зира Наурызбай ханым айтады, жоңғар шапқыншылығы болған кезде, моңғол шапқыншылығы болған кезде, сонау 17-18 ғасырда неліктен біздің батырлар қазақ қыздарын алмады дейді. Қалмақ қыздарына, жоңғар қыздарын әйел ретінде алуының себебі қазақ әйелдерінің қалың малы өте жоғары болды дейді. Яғни қалың малды төлеуге олардың қалтасы көтермеді, сол үшін жаудың қыздарын әйел қылдырып алды, сол үшін бізде көп әйелдік дамыды дегенде бір ғылыми деректер бар. Бірақ та қазақ әйелдері 1920 жылы қалың малды жоққа шығарды. Ол орталық Азия мемлекеттерінде болды. Өзбекстандағы әпкелеріміз паранжаны шешті, қырғыз әпкелеріміз, қазақ әпкелеріміз жалпы қалың мал, полигамия, көп әйелдіктен бас тарта бастады. Ол 100 жыл бұрын болды. Бірақ қазір не болып жатыр деген сұраққа келейікші. 100 жылдан кейін не өзгерді? Бізде әлі де екінші әйел алу, қалың мал төлеу орталық Азия мемлекеттерінің ішінде бар. Мысалы, Қырғызстанның ең керемет үлгілерінің бірі маған ұнайтын, сіздерде қылмыстық кодексте қыз алып қашу деген бап бар. Қазақстанда ондай болып жоқ. Бізде ол қылмыс емес. 97 жылға дейінгі бапта ол қылмыс болып саналды. Кейін біздің депутаттар жоқ, бұл қылмыс емес, бұл дәстүр деді. Яғни бізде бөлек бап болмағандықтан біз жыл сайын Қазақстанда қанша қызды алып қашатынын статистика айта алмаймыз. Біріккен ұлттар ұйымы дерегі бойынша, мысалы, Қырғызстанда жылына 5000-ға жуық қызды алып қашатын болса, Қазақстанда ондай дерек жоқ. Себебі бап жоқ. Оны ешкім санамайды, ешкім оны көрмейді. Бізде қылмыстық бапта 125 бапта адам ұрлау деген бап бар. Бірақ та адамды ұрлау және қызды әйел қылдыру мақсатында ұрлау мүлдем екі түрлі. Қылмыстың санаты заңгер ретінде айтатын болсам, мотиві, мақсаты екі түрлі. Сол үшін 21 ғасырда қазір әйелдер отарсыздану үшін не істеу керек дейтін болсам, ең бірінші тарихты білу керек. Яғни неліктен біз 100 жыл бұрын полигамиямен күрестік? Неліктен біз қалың малды болмасын дедік. Білім алу үшін, әйелді ер азаматпен тең санау үшін. Тең деген кезде бізде мынандай критика айтылады. Әйелдер ешқашан еркектермен тең болмайды. Сендер біздің қабырғадан жаратылғансыңдар. Сендер эмоционалды әлсізсіңдер. Сендер болашақ анасыңдар, сендердің гормондарың басқаша, сендерде тестостерон бөлінбейді деген сияқты 101 аргумент келтіретіндер бар. Осы жерде бізде айырмашылық әйелдер физиологиялық, анатомиялық, биологиялық жағынан ер азаматпен тең болмайды. Ол түсінікті биологияның 5-ші сыныбы. Гендерлік теңдікті біз айтқан кезде феминистердің айтатыны ол әдебиетте, мәдениетте, философияда, экономикада, қоғамның басқа да саласында біз теңдік сұраймыз. Неге біз саясатта тең болмаймыз? Неге біз экономикада жалақымызда джендер гэп бар, алшақтық бар жалақыдағы? Сіздерде Роза Отынбаева керемет мысал болды. Орталық Азиядағы тұңғыш әйел президент. Біз сол әйел президентке әлі зар болып жүрміз. Қашан әйел президент болады Қазақстанда? Саясаттағы әйелдердің үлесі бізде 20%-дан да аз. Сол үшін қазақстандық феминистердің, жалпы орталық азиялық феминистердің көтеретін мәселесі өте көп. Себебі бірнеше зерттеу көрсеткендей, постковид әлемде антигендерлік қозғалыс күшейіп кетті. Яғни постковид әлем деградацияланды. Яғни жалпы жаһандану, глобализация жаман деген аргументтер шығып, көптеген мемлекеттер ашықтана бастады, оқшаулана бастады. Ол тек қана Қытай мен Кореяның мысалында емес, көптеген мемлекеттер не деп айта бастады? Біздің мына глобализациямыз дұрыс емес екен. Біз өзіміз ғана дамиық, көршілерімізбен дамымайық. Бұл әйел құқығының кері эмансипациясына алып келді. Ондай белгілер соңғы заңдардан көруге болады. Қырғызстанда қабылданған соңғы заңдар, қазір Қазақстанда қабылданайын деп жатқан соңғы заңдар соны көрсетеді. Бізде соңғы 100 жылда әйел эмансипациясында даму болғанымен, соңғы 4 жылда бізде регресс бар. Отынбаеваны айтып өттіңіз. Отынбаева қысқа уақыт болса да біз мақтанып қаламыз. Қысқа уақыт болса да, бірақ ошол мезгилде қазақтың ақындары менен қырғыз ақындарының ортосында болған айтышта қазақ ақындары қырғыз ақындарын мындай кемсіткен сөзі бар екен. Қачан аял үйді башкарчу эле, үйүңөрдү аялга башкартып койдуңар, эркектер мындай баш ийип калдыңар деген сыяктуу айтыштар. Айтыш эсиңизде? Ол айтыш эсимде. Негизи кыргыз казак ұлтының арасындағы айтыс ол бір мәдениеттің керемет туындысы. Біз соны жоғалтып алмауымыз керек деп ойлаймын. Себебі айтыс ол, мысалы, біз Ресейдің ықпалымен Первый каналда КВН көріп кеттік. ТНТ-да шоу бар, стендап шоу бар, комеди клаб.
Одан бөлек біздің айтыс ол тек қана шешендік өнер емес, ол ораторлық өнер емес, ол билікті сынайтын орта. Яғни суырып салма импровизациялық өнер. Ондай импровизацияны Зиван Ургантында болмауы мүмкін. Яғни сондай қабілеттер үшін біздің шындықты айтуымыз керек. Бірақ та жаңағындай қазақ еркектерінің айтуы, ондай мақал бізде де бар. Жаңағы байтал шауып бәйге алмас, әйел бастаған көш оңбас деген мақалдар. Ол еркектердің өзінің эгосын мойындамау деп ойлаймын. Яғни әйел бастаған көш, қайда бара жатырсыңдар. Қарапайым Роза Отынбаева президент кезінде, жалпы әйел президент болған кезде экономика қалай дамитынын біз фактімен көрсетеміз. Жаңа Зеландияда әйел президент болды, Жаклин не өзгерді. Сарин болды Финляндияда, не өзгерді. Яғни әйелдері билікке келген кезде әлеуметтік сала қаншалықты жақсаратынын, оны дауласпай-ақ фактімен-ақ көрсетуге болады. Бірақ та оны мойындамайтын сексист еркектерге сіз қанша аргумент, факті келтіріңіз, олар жаңағындай өткен ғасырдың сексист мақалдарын алдыға шығып, айтыста мысалы бетке басады. Оған біз үйреніп қалдық, етіміз үйреніп қалды, иммунитет бар, оларға контраргумент айту керек, оларға сеніп қалмау керек. Ол да газлайт пен сексист, мизоген тілдің бір мысалы деп ойлаймын. Мынау ушул Борбор Азияда мисалы акыркы окуялардан эле акыркы бир белгилүү кейстерден Бишимбаевдин окуясы аябай аял укугун кандай абалда экенин көрсөтүп берди. Акыркылардан Кыргызстанда дагы Айтурганын окуясы азыр аябай мындай өрчүп резонанс жарата баштады да. Бул интернеттин мындай жайылып, интернет бар болуп мындай ачыкка чыгып атканы гана да, интернетке чыгып атканы. Демек, абал мындан да начарбы Борбор Азияда аялдардын укугу? Бишимбаев кейсі ол жалпы қазақстандық әйелдердің санасына серпілсе келген, өзгерткен ең шулы геноцид. Соның ішінде әйелді өлтірудің ішінде фемицид деп айта аламын болады. Ғасыр ісі десем болады. Айтырған ісіне мен соңғы 2 күн болды көріп жүрмін тиктокта. Ақ орамалмен алып кетіп, ақ сабанмен алып келдің деген өте жан түршігерлік видеолар бар. Жалпы Қырғызстанда 2019 жылы фемицид кейсі зерттелген. Орталық Азия мемлекеттерінде тек қана Қырғызстан фемицидті зерттеді, яғни әйелдің өлтіру себептері неде, неліктен әйелдерді өлтіреді, себебі ол әйел болған үшін өлтіреді. Қазір Біріккен ұлттар ұйымы әйелдер қорының қолдауымен Қазақстанда, Тәжікстанда, Өзбекстанда біздің қырғыз коллегаларымыздың қолдауымен бізде де фемицид зерттеліп жатыр. Қазір Қырғызстанның үлгісімен біз қыркүйекте осы зерттеуімізді айтатын боламыз. Бірақ та бұл мәселе нені көрсетті? Әйелді өлтірудің себептері басқа болғандықтан, әйел өлтіру көбейіп кеткендіктен, бұны біз мәселе ретінде айтуымыз керек. Яғни көп жағдайда қалай кездеседі? Күйеуі әйелін өлтіріп алады, кейін оны суицид деп көрсетеді. Ол өз-өзіне қол жұмсады, немесе суицидке дейін жеткізді деген баптарды қозғалмайды. Ол жай ғана жабық қазан болып қалып қалады. Бірақ Салтанаттың кейсінен кейін бізде мына эффект домино деген әсер бар ғой. Соны біз салтанат эффекті деп ауыстырдық. Кез келген қазақ әйелінде, және тек қана қазақ емес, орталық азиялық әйелдерде деп ойлаймын, мынандай идея пайда болды. Мен екінші Салтанат болмаймын. Кез келген еркек екінші Бишимбаев болуы мүмкін. Мен үндемеймін. Біз 2016 жылдан бастап не молчиді айтып жүрміз, Не молчи деген бізде ұйым бар орталық Азия мемлекеттерінде. Бірақ не молчи деген идея үнсіз қалма. Оны Салтанат кейсінен кейін мүлдем басқаша реңкте естіле бастады. Себебі біз қорықтық. Себебі сот процесін көрген кезде 27 наурызда басталды, 13 мамырда бітті. Осы 2 айдың ішінде біз нені көрдік? Мен Салтанат болғым келмейді. Менің қарым-қатынасымда ол абьюзер екен. Оның мені қадағалауы, мен видеоға түсіру ол норма емес. Және бұл қылмыс деген миллиондаған қазақ әйелдердің көзі ашылды. Оған еркектердің де реакциясы бар. Себебі Бишимбаевты жақтаған еркектер де болды. Мен кеше де тиктокты қараған кезде Айтұрғанның кейсінде де көбісі күйеуін жақтап жатқандар бар. Яғни бұндай кейс үнемі болады. Біз оны фемицид деп біріншіден мойындауымыз керек. Қыз алып қашу қандай бап болса, қылмыстық кодексте де фемицид деген бап болу керек. Яғни әйелді әйел болған үшін өлтіру. Ол жай ғана адам өлтіру емес. Еркектерді өлтіру себептері әртүрлі. Оны киллер жалдайды, оны бизнестегі конкуренттер өлтіреді, ол арақ ішіп отырған кезде досы басынан ұрып өлтіріп қалады. Яғни еркектердің өлім себебі сондай. Ол авария, ол киллер. Әйелдердің өлтіру себебі қандай? Әйелдерді көп жағдайда 70% жағдайда жақындар өлтіреді. Күйеулер өлтіреді. Әкелері, көршілері, ағалары. Яғни бұл мүлдем басқа, феноменалды жаңа қылмыс. Ол соңғы 30 жылда ғана негізі зерттеліп келе жатыр ғылыми тұрғыдан. Сол үшін мен үміттенемін, орталық Азия мемлекеттерінде болашақта алдыңғы 10 жылда фемицид деген бап пайда болу керек. Және жазасы оның хомоцидтан, яғни адам өлтіру бабынан қаттырақ болу керек. Еркекті өлтірудің мақсаты басқа, әйелді әйел болған үшін әлсіздігін көрсету үшін, сен әлсізсің, мен сені өлтіре аламын. Ал не істейсің? Сен мені меншігімсің, мен сені өлтірем, түк болған жоқ. Мен сені өлтірем де, суицид деп айта саламын. Кім дәлелдейді ол суицид емес екендігін? Осындай көзқарастағы басыну, әйелді адам санамау
көзқарасы бар, сонымен күресуіміз керекпіз. Мына ушул болуп аткан бирден бир себеби да бийликте сиздерде да Казакстанда, Кыргызстанда бийликте, соттордо, мыйзам чыгаруу органдарында, парламентте аялдардын жоктугунун кесепети да бул өтө аз болгондугун. Албетте, саясаттагы аялдардын үлесү тикелей асир этет. Бизде азыр судьялардын 52% аял. Рекордтук көрсөткүч, яғни судьялардың көбісі әйел. Бишимбаевдин процессинде көрдүңүздөр, прокурор, судья, адвокаттардын жартысы барлыгы әйелдер болду. Бирок та саясаттагы үлесүнө келетін болсак, мисалы Кыргызстандын үлгүсү, биз үнемі соны сиздердин тажрыйбелериңиз үлгү ретинде айтатынбыз. Кыргызстанда 2009 жылдан бастап квота бар. Яғни сиздердин парламентте, заң чыгаруучу органда әйелдер кеминде 30% болуу керек. Бизде ондай квота 21 жылы гана пайда болду. Сіздерден 12 жылдан кейін ғана. Біз сол квотаны талап еткен кезде, үнемі сіздердің мысалдарыңызды айтамыз. Міне, әйелдер кемінде 30% болған кезде, әйелдерді ойлайтын әйелдер пайда болады заңда, және әлеуметтік саясатқа өте тиімді заңдар пайда болады деп. Бірақ өкінішке қарай 21 жылдан бастап біз былтыр 22-23-те 27%-ға жақындадық та қазір кері кетіп қалдық. Қазір заң шығарушы органда әйелдердің үлесі бізде 18%. Салыстырмалы түрде ақш-тың конгрессінде 25%. Кубада 50%. Біріккен Араб әмірлігінде 51%, Мексикада 50%. Яғни әр мемлекеттің дамуына қарай әрі қарай ең жоғары Угандада 55%. Жакшы. Жана жогоруда кандай кылыбыз керек, кандай кадамдарга барыбыз керек деп айтып өттүк. Жеке сиз кандай иштерди, кандай кадамдарды жасап атасыз? Ошол тууралуу айтып берсеңиз. Мен Қазақстанға сол болашақ бағдарламасымен оқып келдім, 2016 жылы оралдым. Содан бері жалпы әйел құқығы саласында белсенділіктемін. 16 жыл мен 20 жыл аралығында мен бірнеше университеттерде халықаралық құқықтан сабақ бердім. Соның ішінде конституциялық құқық, адам құқығы бойынша тренинг болып жүрдім. Академиямен активизмді бірге алып жүрдім. Яғни студенттермен сабақ беремін, және митинг ұйымдастырамыз, митингке шығамыз, әлбетте бейбіт митингке. Себебі мен заңгер болғандықтан міндетті түрде рұқсат етілген бейбіт митинг болған студенттермен үнемі айтатынмын, себебі бейбіт емес болса 15 күнге бізді қамайды деген сияқты. Ал қазіргі таңда менің тәжірибем, мысалы біз Бишимбаевдың сотын айтып өттік, 2023 жылдың қыркүйегінен бастап біздің президенттің тапсырмасымен бізде жаңа жұмыс тобы құрылды, яғни қылмыстық кодекске тұрмыстық зорлық-зомбылықты криминализациялау. Яғни ұрып соғу, денсаулыққа жеңіл, орташа, ауыр зиян келтіру деген баптарды біз әкімшілік құқық бұзушылық кодекстен қылмыстық кодекске ауыстырдық. Мен сол жұмыс тобында болдым, депутаттармен бірге жұмыс жасадық, жұмыс тобында 62 адам болды. Біз 6 айға жуық осы баптарды қарадық. Яғни ол Бишимбаевдың кейсімен сәйкес келіп қалу, ол жай ғана сәйкестік. Бізге көбісі айтады, сендер заңды қатайтындар Бишимбаев үшін. Жоқ, Бишимбаев үшін емес, ол уақыты ғана параллель келіп қалды. Себебі салтанаттың кейсі 9 қарашада орын алды, ал бұл заң негізі қыркүйекте басталып кеткен. Қыркүйекте басталып кетті, 15 сәуір күні өте символикалық. Бізде Қазақстан Республикасының өзінің Ден Валентинасы бар. Valentine's Day бізде қоз көрпеш баян сұлу деп аталады. Ғашықтар күні 15 сәуір күні, сол күні президент қол қойды бұл заңға. Менше ол да жай ғана сәйкестік емес, себебі ол көрсеткісі келді. Ғашықтар күні отбасыда махаббат болсын, зорлық болмасын деген символмен 2 айдан кейін 15 маусым күні ол заң бізде күшіне енді. Сол заңмен жұмыс жасаған кезде мен түсіндім, біз белсенділер ретінде, ғалымдар ретінде саясатқа жиірек араласуымыз керек. Біз сырттан бақыладық, билікті өте қатты сынадық, жерден алып жерге салған кездеріміз болды. Неге әйелдердің 30% квотасы жұмыс жасамайды деп үнемі сынап жүрдік. Бірақ та сіз мәжілістің депутаттарымен бірге заңды жасауға қатысқан кезде сіз түсінесіз, бұл қаншалықты қиын процесс екендігін. Себебі біздің мәжілістің депутаттарының көбісі бұл заңға қарсы болды. Бұл анти-еркек заң. Бұл анти-қазақ заң. Тұрмыстық зорлық-зомбылықты қазір күшейтетін болсаңдар, бүкіл қазақ даласы түрме болып кетеді дейтіндер де депутаттар болды. Яғни бұл заңның қабылдануы қазіргі мәжілістегі әйелдердің ерлігі деп нақты айта аламын. Бұл заңның 4 автор бар, 2 автордың бірі әйел, ол Жұлдыз Еспергенқызы, және Сенаттағы Диана ханым. Яғни осы әйелдердің талап етуімен, еркектерге барып көндіруімен, сенің қызыңды Бишимбаев сияқты адам өлтіріп кетсе не істейсің деген риторикалық сұрақтар қою арқылы, жеке басына өту арқылы, психологиялық манипулятивті, айлакерлікті, саяси методиканы, бүкіл political science-ты магистратурада оқытатын оқулықтағы әдістерді біз өмірде қолдануымызға тура келді осы заңды қабылдау үшін. Бірақ та бұл заңды қабылдаған кезде артында көлеңкелі қаншама адамның еңбегі көрінбей қалғанын біздің қазақ қоғамы кейде біле бермейді.
Тіпті салтанат заңы деп атауы ол да сәйкестік деп ойлаймын. Салтанат заң емес, бұл тұрмыстық зорлық зомбылықты қатайту туралы заң. Және мен қазір осы қыркүйектен бастап Астанаға көшіп бара жатырмын. Біздің саяси Астанаға, саяси аренаға. Бізде әзіл бар. Алматы ол мәдени Астана, Астана ол саяси Астана. Алматыны біз өзіміз әзілде Big Apple Нью-Йорк дейміз, Астананы Вашингтон дейміз. Бүкіл шешім әлбетте қабылданады Астанада. Және мен болашақта қазір академия госуправление бар, мемлекеттік қызметкерлердің басқару академиясы, сол жерде сабақ беретін боламын. Яғни ол жерде әкімдер оқытылады. Міндетті түрде облыс қала әкімдерінің деңгейінде енді біз әкімдерге адам құқығы бойынша, корпоративті мәдениет бойынша сабақ беремін. Ол маған бір карьерамда жаңа кезең деп ойлаймын. Себебі осыған дейін мен тек қана бакалавр студенттеріне сабақ беріп, Алматыдағы бейбіт шерулерді ұйымдастырушы болып жүрсем, енді сол тәжірибемді әкімдерге, саясаткерлерге, саяси аренадағы, мысалы, Аманат партиясының Тамирис деген сияқты әйелдер қанатына, әйелдердің саяси қатысуынан 30%-ға жеткізу үшін жұмыс жасайтын боламын. Жақсы. Мынау ушул Борбор Азиядағы аялдардың укугу үчүн күрөштө кандайдыр бир үлгү болгон аялдарды көрсөтүү маанилүүбү? Өте маңызды. Бізде тарих қалай жазылды? Яғни андай сөз бар ғой, отар елдің тарихын отарлаушы жазады деген. Біздің Қазақстан тарихымызды ресейліктер жазып келді. Және біздің Қадыр Мырзалиев деген ақынның мынандай сөзі бар. Қазақстанның тарихының оқулығын дейді, жұқалығы пышақтың жүзінде дейді. Оқулық өте жұқа. Бірақ ол қанмен жазылған тарих дейді. Мен толық келісем. Біздің тарихты біз әлі толық білмейміз. Және соның ішінде Қазақстандағы тарих оқулықтарын айтсаңыз, әйелдер 2%. Ол жерде әйелдер жоқ. Әйелдерді сіз көрмейсіз. Сіз оны іздеп, Википедиядан да таба алмайсыз. Әйелдер жайлы деректер бізде тек қана музейде, архивте, кітапханада, яғни қолжетімді емес. Қарапайым халық әйелдердің, орталық азиялық әйелдердің ең алғаш университет ашылған кездегі дәрігер әйелдер. Бізде мысалы Найля Базанова атындағы не пайда болды? Әйелдерге берілетін премия пайда болды ғылымдағы. Ол кісі орталық Азиядағы бірінші әйел доктор, ғылым докторы, биологиядан ғылым докторын алған Найля Базанова. Неге біз ол әйел жайлы тарих оқулығында білмейміз? Бізде Гүлсім сияқты, Сфандиярова деген сияқты, Асфендияров Санжар Асфендиярдың қарындасы сияқты мықты дәрігер әйелдер болды. Ол кезде біз бөлімдедік қой, қазақ, қырғыз деп, бүкіл орталық Азия мемлекеттері ғана емес, КСРО-дағы ғалым әйелдердің ішінде біздің әйелдер өте көп болды. Орталық азиялық әйелдер, ол шығыс әйелдері сияқты болған жоқ. Ол Эдвард Саидтың кітабындағы «Восточная женщина» ол біздің әйелдер туралы емес. Ол жердегі әйелдердің сипаттамасы орталық азиялық елдердің, соның ішінде көшпенді әйелдердің өмір салтына келмейді. Біздің әйелдер өте еркін болған. Біздің әйел еркектермен қатар жауға шапқан. Олар шалбар киіп жүрген. Олар биге кеңесші болған. Олар ауылдың тағдыры шешілетін кезде еркектермен тең отырып, өзінің дауысын айта алған. Бірақ та біз неге соны жоғалтып алдық? Бізге КСРО келді де не деп айтты? Сендерде еш нәрсе болмады. Сендерде тарих болмады, сендерде құқық болмады. Сендер әйелдерің 7 қазынан бірі. 7 қазынаның ішінде бізде жылқы мен таз деген ит бар. Солармен теңестіріп тастады. Яғни біз өзіміздің тарихымызды ұмыттық, немесе ғалымдар айтатын, біз әлеуметтік амнезияға ұшырадық. Сонда әлеуметтік амнезияға барлығымыз ұшырадық деп ойлаймын. Отарланған халықтар, біз тарихымызды қайта жазу үшін бізге ғалым әйелдер керек айтатын жоқ. Алашордалықтар, интеллигент, сол 99% еркектер болған жоқ, ол жерде әйелдер болды. Неге сендер оны айтпайсыңдар? Оның аты жөні қайда? Неге олар Адам Смиттің көрінбейтін қолына айналып кетті? Олар көрінбейтін қол емес, олар бар, олар болған. Және біздің қазір міндет солар жайлы үнемі айту, тарихқа қайта қарау. Меніңше деколонизация дегеніміз тарихты, өз тарихымызды өзіміз жазу мүмкіндігіміз. Біздің тарихтарымыздың барлығы Ресей, Қытай жазбаларына сүйенеді, бірақ авторлары орыстар болып келді. Қашан біздің тарихты санасы отарсызданған ғалымдар жазады, сол кезде ғана мен оны нақты айта аламын. Иә, бұл біздің тарих. Иә, біздің тарихта әйелдер болған. Иә, біздің тарихта тұрмыстық зорлық-зомбылық аз болды ма, көп болды ма, біз нақты айта алмаймыз. Бізде кейбіреу айтады, қазақ әйелдер ешқашан ажыраспаған дейді. Мен күлкім келеді. Сен қалай ажырасасың? Ажырасу үшін сен қалың малыңды 100 есе қылдырып төлеуің керексің. Ажырасу мүмкін болған жоқ. Сенде ондай экономикалық құқық болған жоқ. Сенің қалың малың 70 жылға, ажырасу үшін 7000 жылқы қылдырып қайтару керек. Ажырасасың ба? Жоқ, ажыраспайсың. Сен 18-дегі қыз 80-дегі шалға үйленесің қалың мал үшін. Яғни әйелдің құқығы болған жоқ, бірақ та сол кезде әйелдің мәселесін көтерген бізде әйелдер болды. Бізде тайпа басы, ру басы көп бізде әйелдердің атымен аталған. Біз бірақ оны айтқымыз келмейді. Себебі отарланған халықтың постколониал теорияларда түсіндіретіндей, бізді отарлаған кезде орыстар қазақ халқын отарлады. Еркектер әйелдерді отарлады. Яғни ресейліктер бізге өзінің меншігі сияқты қараса, біздің еркектер біздің әйелдерге меншік ретінде қарай бастады.
сен менің затымсың, сен менің мүлкімсің, мен сені не істеймін, өлтірем бе, сатам ба, өзім білем деген көзқарас қалыптасты соңғы 70 жылда. Ама ушул Борбор Азияда аялдардын укугу, анан отарсыздандыруу, колониалдык түшүнүктөрдөн арылуу деп айтып атсак эле, кээ бирөөлөр айтышы мүмкүн да. Аялдарга укукту дейт. СССР, Советтер Союзу бергендей эч ким берген жок. Советтер Союзу трактор айдаттырды, анан дагы башка ошол сыяктуу машина айдаттырды, ошол сыяктуу нерселерди айтышат. Бирок бул мындай күчтүн, робот сыяктуу күчтү өзүнүн кызыкчылыгына пайдалануу үчүн гана бергенин ал укукту көпчүлүк түшүнө бербейт да. Сиздерде да ушул сөздү айтат болуш керек. Бар, биздин тарих укуктарында айтат, казак айылын куткарган ол КСРО 21 жылдан баштап. Бирок биз аны эскеруубүз керек. Сталин 1936 жылы, яғни Экинчи дүйнөлүк согуштун алдында не деп айтты? Біз КСРО гендерлик теңдикке кол жеткизген әлемдеги биринчи мемлекетпиз деді. Неге? Себеби абортка биринчи уруксат берген КСРО болду. Неге деген сурак тундайт. Неге айелге олар абортко уруксат берди? Ол казыркы феминисттердин моё тело, моё дело деген принцип эмес, менин тәним, менин кукугум эмес. Сен аборт жасат да заводка бар, жумуш жаса, экономиканы көтер. Комсомолка, красавица, спортсменка дейтин сөз, ол идеология. Ол кезде орталык Азиянын айелдер комсомолка болгусу келген жок, өйтүп заводка барып жумуш жасагысы келген жок. Бирок та аларды КСРО мәжбүрледі, яғни жогорыдан төмен карай түсті, мәжбүрлүү түрдө императивди әдиспен, forced әдис болгондон кийин албетте каршылык болду. Бирок та алардын максаты не болду? КСРОнун максаты не болду? Айелдерди эмансипациялап, халыктын 50%-ын курайтын байкус айелдерди куткарайык деди ма? Жок, экономиканы куткарайык. АКШ сыяктуу мемлекетпен суук согуш кезинде экономикамыз тезирээк алдыга кетсин деди. Яғни КСРОнун көздөгөнү айелдерди экономикалык жумуш күчү ретинде кароо болду, жана согуштан кийин сәл картина өзгөрдү, халык кырылып калгандан кийин бала туу керек болду. Синовар не да айелдерге согуштан үйгө кайтыңдар. Негизги максаттарың сендердин ана болуу. Сендерде матка бар, мама болуңдар деди. Яғни айелдерди керек кезинде колхозница кылдырды, заводко жиберди, жумуш сатты. Халык саны минуска кетти согуштан кийин. Эми бирөө бала туу керек. Үйлөрүнө кайтарды, бала тугузду. Яғни кез келген экономикалык, капиталисттик болсун, социалисттик, марксистик болсун, айелди көп жагдайда репродуктивдүү машина немесе экономиканын тегин, жеңил жумуш күчү ретинде көрөт. Биз осу менен күрөшүбүз керек. Бунун канчалык дурус, бурус эместигин айтуубуз керек. Кээ бирөө айтат, Ресей керемет, аборт заңын куткарды, айелдерди эмансипациялады, ол айелдердин репродуктивдүү кукугу. Жок, анын максаты неде болду? Немесе 76-жылы бизде мындай тизим чыкты. 241 мамандыкка тыйым салынды. Айелдерге жумуш жасауга. Сонун içinde машинист бар, бульдозерди айдаушы бар, гидротехнолог, гидролог сыяктуу мамандыктарга айелдерге жумуш жасамаңдар деди. Неге? Сен олар тікелей айта алмады ғой, сен әйелсің, сенің негізгі мақсатың бала туу. Олар айтты, сенің бұл денсаулығыңа зиян. Қандай денсаулығың? Репродуктивті денсаулығына зиян. Сен ауыр көтерсең, ертең 10-шы бала туу алмай қаласың. Бізге халықты санын көбейту керек соғыстан кейін. Сол үшін сен машинист бола алмайсың, сен кім бола аласың? Сен мұғалім боласың, сен дәрігер боласың, сен медбике боласың болды. Сенде басқа таңдау жоқ. Ол да әйелдің құқығын шектеді. Ол 1976 жылы оған біреу барып айтты ма? Жоқ, менің құқығым бар, мен машинист болғым келеді. 30 жылда айтқан комсомолка, спортсменка, красавица деген пропаганда қайда қалды деп ешкім айта алмады. Себебі саяси жүйе түсінуіміз керек, КСРО авторитарлы, тоталитарлы, шашал десе бас алатын, қарсы шықса басын кесіп тастайтын жүйе болды. Сол үшін КСРО әйелдерді құтқарды, эмансипациялады деген жүйемен мен келіспеймін. КСРО әйелдерге тек қана тегін, жеңіл еңбек көзі ретінде репродуктивті адам санын бір адамды екі адам қалдыратын машина ретінде ғана қарады болды. Адам құқығы, суфражисткалар, Англиядағыдай, АКШ-тағыдай бізде де болды суфражисткалар. Бірақ та олардың талап еткені сәл басқа дүниелер болды. Яғни олар саяси құқық талап еткен жоқ. Олар орталық Азияда, мысалы біз білеміз, Өзбекстанда паранжаны шешіңдер деген кезде олар күресті. Паранжаны шешпейміз деді. Біз болдың ұлттық киім деді. Немесе Қазақстанда қалың малға тыйым салған кезде еркектер сонда да қалың мал төледі. Себебі бұл біздің дәстүр деді. Тоқал болуға болмайды екінші әйел деген кезде, әйелдер өз шықты жоқ, мен үшінші әйел боламын деді. Яғни ол ерікті түрде болмағаннан кейін, жоғарыдан төмен қарай Кремльден біздің аймаққа түсірілгеннен кейін халық оны сезінген жоқ, ол біздің дәстүрді жоққа шығару деп ойлады. Оларға біреу келіп, ол сен құқығың, бұл эмансипация, бұл адам құқығы, бұл либерализм, бұл марксистік, феминистік теория деп ешкім түсіндірмегеннен кейін, ол мүлдем басқаша қабылданды. Ошол аял укугу менен колониалдык түшүнүктөрдүн байланышына дагы бир мисал айта кетейин. Бизде Кыргызстанда көбүнчө мындай аялды басынткан сөздөрдү биринчи орус тилинде аябай
мисалы үчүн молчать женщина деген твой 8 марта. Ушул сөздү кыргызчасы мындай көп айтылбайт да. Орусча аябай кыргызча мындай аял жаң жап сен 8 март деген сөздү көп айтпайт эч ким. Айтылган эмес буга чейин. Мен кыргыз тилдүү чөйрөдө өстүм, айылда, аймактарда чоңойдум, бирок кыргызча эч ким айтпайт. Анан мен бул сөздү шаарга келгенден кийин орустардан, орус тилдүү тааныштарымдан ошондой сөздөрдү уга баштадым да. Демек, бул жерде тилдин да кандайдыр бир аял укугуна, колониалдык түшүнүктөрдүн кандайдыр бир мындай билинбеген бир салымы бар деп ойлойсузбу? Албетте, кызык поинт. Негизи ол бизде феминисттик ичинде психологиялык лингвистика деген сала бар. Яғни бизге отарлаушылар биздин тек кана мәдениетимизге эмес, биздин тилимиз аркылуу әсер этет го. Тилди өзгөртүү аркылуу, немесе казактар орусча акцентпен сөйлесе, ой, сен орусча таза сөйлемейсиң деп айтуу аркылуу биз өз-өзүбүздөн кемшилик издей баштадык. Ал Сталинчи? Сталин өмүр бакый грузинский акцентпен сөйлөп этти го. Яғни биздин казактарда, Ортолук Азия халкта сондай бир кулдук сана болду. Эгер мен өз тилимде сөйлесем, орусча акцентпен сөйлесем, мен өтө нашар адаммын. Биз акцентибизди жоюуга тырыштык. Және биз казыр агылшынча сөйлесек, бизде түрк тилинин акценти жок, биз аны жоготуп алдык. Ол да отарлоо саясаттын бир белгиси. Ал макал-материалдерге келетін болсак, негизи казак тилинде сексисттик макал-материалдар, жанагындай байталшау байге алмас, анасы туруп кыз сөйлөгенен без деген макалдардын этимологиясын тагдырына келетін болсак, качан пайда болду деп, ол тикелей КСРО менен байланыштуу. Себеби осыған дейинги макалдарда бизде калай айтат? Кыз баласын төргө отургузган, кыз конак, кызды урмаган, кызды сыйлаган, кызды әлпештеген, мәпелеген дейди. Ондай макалдар бар. Мен айтам, окей, кыз солай болсун. Бирок келин болгондон кийинчи. Келин болгондон кийин өлтүрүүгө болобу? Фемицид неге көп онда? Жанагы Айтурганды неге өлтүрдү? Салтанатты келин кезинде сыйладык, кыз кезинде Бишимбаевдин әйели болгондон кийин өлтүрө салдык. Сонда ондай макалдын не айырмачылыгы бар? Демек бизде кыздарга бөлөк макал, әйелдерге бөлөк макал ма? Әле ал отарлык саясаттын бир психологиялык биз жиберип алган тусума. Молчать женщина твой день 8 марта деген бул пропаганда. Тикелей. Сонун ичинде мен катты жүрөгүмдү ауыртататын, әлі күнгө дейин казак фильмдер соны комедия ретинде стендаперлар колдонот. Женщина, сен акылды эмессиң, женщина не дейтин эди, мужчина голова, женщина шея, мозги только бывают в голове деген сыяктуу сөздөрдү айтатын сексисттик көз караштар орусча башкача эсилет. Ошондуктан мен казак тилинде эч качан өтүп айтпайм. Жанагындай әйел жагын аузунду жап деген сөздү биз әдебиеттен көрмеймиз. Биз мәдениеттен көрмеймиз, Мисалы биз Шыңгыс Айтматовдун чыгармаларынан, мен Мухтар Шахановдун чыгармаларынан әйел аузунду жап деген сөз жок. Олар тикелей айтпаган әйел аузунду жап деп. Олар әдемі түрдө философиялык тургудан жеткизген. Әйел сеники дурус эмес дегенде башкача айткан, Әйел акылды болуп калса, әйел дана болуу керек, әйелге ыстамдылык жарасат деген сыяктуу. Бирок та жанагындай молчать женщина деген терминди биз тоталитарлык жүйө менен келген кезде, КСРО жүйөсү эркектерди канаган кезде, олар өздеринин эмоциясын, агрессиясын чыгаруу керек болду. Олар ашуулы. Кимге чыгарат? Кремльге эмес, газетке эмес, әйелин ордо сокто. Осындай да теория бар. Яғни каналган еркек өзүнүн ашуун, ызасын әйелинен алды деген теория да бар. Яғни олар өзүнүн казыргыдай кризис менеджмент, өзүнүн эмоциясын башкаруу деген тренингтер болгон жок. Сол үчүн олар өзү каналгандан кийин ол әйелин канады, ол баласын канады, ол жүйөнү канады деген теория да бар. Мен толук келише бермейм. Ол бир эркекти актап алатын сыяктуу. Яғни victim blamingке әйелге жакыныраак сыяктуу да, бир эркекти актап алуу, куткарып алуу теориясына жакын. Бирок та отарлык деген кезде биз түшүнүүбүз керек, әйелдерди орустар окуткан кезде негизги максаты эркек пен әйел тең болсун деген сөз айтылган жок. Бизде Алашордалык 1917 жылғы бәрі декларациясын айтат, Конституциясынын 5-бабында айтылган эркек пен әйел тең болсын дейді. Бирок тең болгон кезде де олар 100% теңдикке кол жеткизе алмайт, немесе әйел ана болуу максатын унутпаганы жөн деген сыяктуу сексисттик көз караштар өтө көп. Яғни биздин ол кездеги әйелдердин сексисттик сөздөр менен күрөсетиндей деңгей болгон жок. Себеби оларда казыргыдай феминисттик теориялар гылымый деңгейде ортага салынып айтылган жок. Ол кездеги 100 жыл мурун Казакстанда, Кыргызстанда әйелдердин сауаттуулук деңгээи кандай болду? 20%-га жеткен жок. Сауаттуулук дегеним ол да отарлык көз караш, Сен кимди сауаттуу деп атайсың? Арабча жаза алатын, Куранды окуй алатын адам КСРО үчүн сауатсыз болду. КСРО үчүн сен кимсиң сауаттысың? Сен орусча жаза алсаң, сен окуй алсаң, сен Уфага барып, Башкортстанга барып окуп келсең, дипломуң болсо Санкт-Петербургда алган, сен сауаттысың. Ал сен Ортолук Азиянын мемлекетиндеги
туып өскен қазақ даласының қырғыз даласының әйелі болсаң, сен сауатсызсың, сен жаза алмайсың, сен бірақ Құранды төте оқи аласың, Құранды арабша оқи аласың, сен бәрібір сауатсызсың. Яғни сауаттылық деген сөздің анықтамасына біз өте абай болуымыз керек. Тіпті ағартушылық деген сөз бар бізде, просветительство. Ол сөздерді біз қатысынаймыз. Ақ деген сөзден шығады. Ақ адам келеді да, бізді өзіне ұқсатқысы келеді. Сендер ақ емессіңдер, мен сендерді қазір ағартам. Просвещение, свет әкелем сендерге, Прометей сияқты свет әкелем. Бізге Прометейдің қажеті жоқ, біздің өзіміздің светіміз бар, біз көшпенділерміз. Біздің сендермен айырмашылығымыз, сендердің терезелерің жабылады. Көлденең шаңырақта, күн үстінде. Яғни біздің өмірлік көзқарасымыз, философиямыз екі түрлі болды. Сен біздің жарықты жаба алмайсың, себебі біздің жарығымыз күн ғана. Біздің жарық төбеден келеді. Сенің жарықтарың саған горизонтальды қабырғадан келеді. Біздің өмірге көзқарасымыз да екі түрлі. Яғни осындай көзқарастарды біз ол кезде айта алмадық, әлбетте. Айтқан үшін сотталып кететін еді ғой. Ол кездегі жазушылар да қазақ қырғыздың ұлтын мәдениетін айтқан үшін олар басы кесілетін еді. Репрессивті жүйе болды. Ал қазір біз тәуелсіздік алдық, 30 жылдан асты, осыны біз көбірек айтуымыз керек. КСР бізді құтқарушы болған жоқ. КСР бізді қанаушы, қолданушы, экономикалық сипаты ретінде, туша ретінде, бізді мясорубка ретінде соғыста қолданған. Ол Чернобыль болсын, ол Ауғанстандағы соғыс болсын, ол екінші дүниежүзілік соғыс болсын, олар бізді бұратаналар деді. Қазір де ол қайталанып жатыр. Украинадағы соғысқа бірінші шекпенде кетіп жатқан ол этникалық азшылық топтар өліп жатыр. Көбірек өліп жатыр. Санын тексерсеңіз, Татарстаннан, Башқұртстаннан қанша әскер қайтыс болды? Мәскеуден кеткен ақ жігіттер нешеуі қайтыс болды. Яғни ол әлі де жалғасып келе жатыр, отарлық саясат, себебі соғыс ол нағыз патриархалдық қанаушы жүйенің ең феномені, апогей десе болады. Соғыс ол патриархаттың күші. Себебі патриархат өзін қалай дәлелдейді? Тек қана күш көрсету арқылы. Сіз кімге күш көрсетесіз? Сіз көршіңізге, Украина күш көрсетесіз, сіз әйелге күш көрсетесіз, сіз оған аборт жасауға тыйым саласыз, сіз оған жұмыс жасауға тыйым саласыз, сіз оны үйлену үшін оны екінші, үшінші әйел ретінде, зат ретінде аласыз. Яғни неопатриархат бұл әлі де бар, оның сипаты өзгерді. Біз оны айтудан ұялмауымыз керек. Және біз үнемі 8 марттың мақсатында біз жоғалтып алдық. 8 март 75 жылдан бастап халықаралық әйелдің эмансипациясы күні. Бірақ сіздер де оны қалай тойлайды 8 наурызды? 8 март ушул Кыргызстанда тынч аялдардын укугу үчүн жөө жүрүштөр болот. Анан ошол эле жөө жүрүштөргө ар кандай тоскоолдук жараткан топтор келишет. Милиция карап туруп деле аларга мындай тынч жөө жүрүш, тынч митинг өткөрүп аткандарга мындай болушпай койгон учурлар бизде болуп өттү да, Бишкекте буга чейин. Анан дагы бир топ бул ошол Советтер Союзунан кандайдыр бир ностальгия алган дагы топ келип кошулат. Сиздерде эгер ушундай өткөрүлсө, кандай мындай тоскоолдуксуз, эч кандай кыйынчылыксыз мындай тынч жөө жүрүш, анан дагы бир кээ бир топтор отуруп алып, булар гейлер барышат ал жерге, дагы бир ушундай эмелер барышат деп ар кандай ярлыктарды, бузукулар, бизде дагы батышчылдар барышат, ушундай ярлыктарды илип турушат да. Канткенде биз мына ушундай бир тынч аялдардын укугун коргоо максатында тынч жөө жүрүш, тынч жыйындарды өткөрө алабыз Борбор Азияда. Жалпы биздин Казакстандык фем коомдоштук үчүн бизге үнемі үлгі ол біздің қырғыз әпкелер. Үнемі біз сіздерге қарадық, үлгі алдық, себебі ең алғаш орталық Азия мемлекеттерінің ішінде фем маршта рұқсат етілген 2019 жыл Бішкекте сіздер өткізіңіздер. Біз Қазақстанда 16, 17, 18, 19-да бізде рұқсат етілмеген болатын. Екі қыз болғанда ұйымдастырушы 2 адам шығады, 10 шақты қыз қосылады, кейін айыппұл төлейді. Солай болды. Бірақ та 2019 жылы сіздерді өткізген кезде есімде депутаттардың бірі сіздердің Қырғызстан былай айтты: орталық Азия мемлекеттерінде фем маршты өткізген тұңғыш мәрте біз қырғыздармыз, қараңдар, біздің көршілер өткізбеді. Бұл өте ұят жағдай. Бұл батысшыл, бұл ешқандай да фем марш емес, бұл ЛГБТ гей парад, бұмен күресу керек. Бұл қазақ қырғыз әйелдеріне ұят деген сияқты комментарийді біз азаттықтан оқығанбыз есімізде. Және біз одан шабыт алдық, себебі бізде көптеген алматылық белсенділер өзіміз фем марш ұйымдастыра алмағаннан кейін біз бәріміз Бішкекке баратынбыз. Біз Бішкекте фем маршқа барып, қуанып бірге тойлап қайтатынбыз. Бірақ біз Қазақстанда алғаш рұқсат етілген және соңғы фем марш 2021 жылы болды. 1000 адам қатысты, және оны көптеген медиа журналистер, депутаттар бізге айтты: бұл ешқандай да фем марш емес. Бұл қой терісін жамылған қасқырлар деді бізге. Бұл фем маршты сылтау етіп жүрген ақштың агенттері,
Бұлар ЛГБТлар, бұлар гей парад ұйымдастырып жүргендер, бұлар Қазақстанды құртушылар, дәстүрді құртушылар. Бізге өте көп лейблдар келіп түсті, кибербуллинг болды. Соның ішінде бізге ұйымдастырушылар ретінде жеке-жеке басымызға қудалау түскені бар есімде. Кейін 22-ші жылы бізге рұқсат берген жоқ марш, 23-те де рұқсат берген жоқ, және 24-те бізде мүлдем не марш, не митинг болған жоқ. Тек қана жалғыз адамдық пикеттер болды. Бізде өкінішке қарай мынандай градацияны көруге болады. 21-ші жылы бізде марш митинг болды. 22-де тек қана митинг болды, 23-те митинг үшін митинг болды, 24-те не митинг жоқ, не марш жоқ. Неміз көреміз бізді жойып бара жатқандығын, және менің қырғыз әпкелерім айтқандай, биыл Бішкекте фем-марш болған кезде ұстап алған сіздердің милицияларыңыз айтыпты. Ол Бішкектегі соңғы фем-марш деп. Тура сол сөзді бізге ешкім ашық айтпады Алматыда. Біз бірақ оны әкіматтың бізге берген рұқсатынан көрдік. Олар бізге айтты, сендер бізге қауіп төндіресіңдер. Феминистер ұлттық қауіпсіздікке қауіп төндіретін өте қорқынышты адамдарсыңдар. Біз сендерге рұқсат бермейміз. Сендер себебі феминист деп айтып, салтанатты жоқтаймыз деп шығып, ЛГБТ-нің кемпір қосақ флаг тағып шығасыңдар. Ол біздің қазақтарға ұнамайды, ол біздің желтоқсаншыларға ұнамайды, ол біздің консерватор, патриархал, хомофобтарға ұнамайды. Сол үшін біз сендерге рұқсат бермейміз деп ашық айтты әкімдік. Бірақ Қырғызстандағы болған қырық шараның барлығымыз қарап отырамыз, қадағалап отырамыз, және сіздердің біздің фем әпкелерге жасалған нападенияларды да көрдік. Өте жүрек ауыртады, себебі ол біздің 365 күннің ішіндегі бір-ақ күн. Біз алаңға шығып, әйел құқығын, әйел мәселесін, фемицидті, қыз алып қашуды, әйелдердің жалақысының төмендігін айтатын бізде бір-ақ күн, соның ішінде 2-ақ сағатымыз бар еді. Соны ұрлап алды бізден. Қырық шаралар сіздерден ұрласа, бізден желтоқсаншылар ұрлады. Ол сылтау деп ойлаймын. Бізде гонголар да бар. Гонго деген жасанды мемлекеттік қаржыландыратын мемлекеттік емес ұйымдар. Солар бізде 7 наурызда өтірік 8 наурыз ұйымдастырды. Тақырыбы «За достойную жизнь казахстанских женщин» деп аталды. Қазақстандық әйелдердің лайықты өмірі деген сұрақ. А достойная жизнь деген қандай өмір? Анықтамасы қандай? Бізде халықаралық еңбек ұйымының анықтамасы бар. Достойная оплата, лайықты жалақы деген. Бірақ әйелдің лайықты өмір деген не? Және біз қатты ұялғанымыз, ол жерде әйелдер шығып, шынымен қасқыр терісін жамылып шығып, Ирина Кайратовна деген өте мизоген группа бар. Ирина Кайратовна «Чина братан» деген әніне биледі. Яғни сіз әйелдер құқығында шығасыз да Чина братанға қасқырдың терісімен билеп қайтасыз. Сіз салтанаттың кейсін, Қазақстандағы фемицидті, Қазақстандағы әйелдің мәселесін айтпайсыз. Неге? Себебі сіз тапсырыспен, заказбен шығып отырған адамсыз. Сіз ешқандай да фем-біршілік емеспіз. Бізге феминистерге оргкомитетке рұқсат бермеді, және мен келесі жылы да береді дегенге өте сенімім аз. Неліктен? Дәл қазір Қазақстанда кеше ғана мәдениет министрлігінде бізде ЛГБТ пропагандасына қарсы петицияға қазақстандықтар 50 мың адам қол қойды. Мен қорқамын, Қазақстанда ЛГБТ-ға қарсы бір заң қабылданатын сияқты. Яғни пропаганда жасауға болмайды, радужный флагпен көшеге шығуға болмайды деген заң қабылданса, Ресейдегідей. Қырғызстанда да сіздер соған ұқсас қысымдар пайда болды ғой, инагенттерге байланысты. Сондай заң бізге де келе жатыр. Ертемен кешпел Қазақстанға келеді. ЛГБТ-дан кейін репрессияланатын ол феминистер. Ол түсінікті. Себебі Ресейде градация солай жүрген. Ресейде бірінші ЛГБТ экстремистер деп саналды, кейін феминистер экстремистер деп саналды. Бұл нағыз патриархалды адам құқығын таптаған Ресей сияқты рашканың, рашизмнің, терроризмнің үлгісі деп ойлаймын. Біз бұған кері жауап беруіміз керек, біз бұны айтуымыз керек. Сендер феминистердің дауысын ешқашан өшіре алмайсыңдар. Сендер біздің әпкелерімізді, ведьмаларды өртендіңдер. Өртеді ғой Еуропа. Сол кезде тірі қалған әпкелердің шөберелері біз міне жүрміз тек Орта Азияда. Орталық Азиядағы әйелдерді де біздің әйелдерді тікелей өртемесе де Англиядағыдай. Бізде әйелдерді адам санаған жоқ. Немесе бізде инфантицид деген дүние бар, қазір Қазақстанда да бар, ал Қытайда бар. Яғни әйел УЗИ жасаған кезде қыз бала екенін білсе аборт жасап тастайды. Ол селективный аборт, яғни қыз бала болғанын қаламайды. Бұл инфантицид. Ол да фемицидке жатады. Ол Қытайда кең таралған, себебі 1976 мен 2016 жылдар аралығында Қытайда саясат болды. Бір отбасы бір бала деген кезде олар таңдауды ұл балаға беретін, қыз бала болғанын қаламайтын. Осындай саясат қазір бізде де бар. Бізде бірақ та оның нақты статистикасын айта алмаймыз, ол қылмыс болып саналмайды. Біз бірақ деректерден білеміз. Бізде қазір диспропорция болады. Бізде былай ғой, бүкіл әлем бойынша негізі ұлдар мен қыздар бірдей туылады. 50-50 болып туады туған кезде, бірақ кейін орта жасқа келген кезде бізде қыздар көбейеді, ұлдар азаяды.
Неліктен себебі соғыс бар, ұлдар суицид көп жасайды деген сияқты бірнеше факторлар бар. Және қарттық кезде әйелдердің саны еркектерге қарағанда көбірек, және олар жалғызбасты әйелдер, олар өмір сапасы өте қиын жағдайда қалады. Мысалы, Қазақстанда әйелдердің орташа өмір сүру ұзақтығы 79, еркектерде 70, орташа жас 74. Яғни гәп әйелдер қартайған шағында еркексіз жалғыз өзі 10 жыл өмір сүреді, және осы 10 жыл өте сапасыз өмір. Сапасыз дегеніміз әлеуметтік жағдай нашарлайды, отбасы жағдай нашарлайды. Ресейде осы туралы Екатерина Шульман осы 1 жыл бұрын дәрісте айтты. Ресейдің трагедиясы сол. Еркектер өліп жатыр соғысқа барып, немесе алкогольдік ішімдіктен өліп жатыр, наркоманиядан өліп жатыр, және әйелдер Ресейде еркектерге қарағанда 13 жыл ұзағырақ өмір сүреді. Ол өте сапасыз, өте ауыр өмір. Себебі ол отбасын өзі көтеру керек. Оны жалақысы төмен, оқуында жесір әйел атанады. Оны отбасы қолдай алмайды, мемлекет оны ешқалай қолдамайды, оны ешкім жұмысқа алмайды. Яғни әйелдердің әр жаста көретін өзінің қиыншылығы бар. Бізде мысалы алматылық феминистердің қиыншылығы не? Біз күресеміз, біз қыркүйектен бастап дайындаламыз, негізі 8 наурызға. Бірақ та бізді осылай жоққа шығарады. Мен бірақ үміттенемін, орталық Азия мемлекеттерінде, Қырғызстанда, енді Алматыда, Бішкек пен Алматыда ғана өтетін ғой феммарш. Болашақта Ташкентте өтеді деген үміттемін. Саида Мирзоеваның соңғы заңдарына үміттенемін. Ол қаншалықты авторитарлы режимдегі әйел президенттің қызы болса да, соңғы қабылданған заңдар Өзбекстандағы жалпы әйел эмансипациясына арналған. Қазір Өзбекстанда әйелді кемсіткен үшін айыппұл бар. Тәжікстанда catcalling үшін 15 күнге қамайды. Ондай заңдар Қырғызстан мен Қазақстанда әлі жоқ. Біз бірақ феммарш ұйымдастырып келдік, соңғы 8 жыл бойы. Бізде бірақ ондай заңдар жоқ. Бір өте қызық біздің аймақта болып жатқан осындай трендтер бар. Оларда феммарш болмаған, болу талпыныстар болды, енді бірақ репрессиялап тастады. Бірақ та жаңағыдай catcalling үшін көшеде кетіп бара жатқан кезде, қарындас танысайық деген үшін Тәжікстанда 15 күнге қамайды. Өте керемет практика. Қазақстанда сіз қарындас деген үшін 15 күнге қамамақ түгіл, еркектер оны қолдайды, дұрыс. Таныссын. Ол біздің дәстүр деген сияқты. Деколонизация менен аял укугунун байланышын толгондо кой мисалдарын келтирип өттүк. Анан мына ошол иноген дагы башка толгондо кой мыйзамдарды Орусиядан көчүрүп алып атабыз. Неге мына ошол кетконинг боюнча Тажикстандан ошол мыйзамды көчүрүп албайбыз же Өзбекстандан аялды кемсинткен үчүн халықаралық ұйым сияқты. Халықаралық ұйым үшін жасалып отыр. Себебі Тәжікстанда catcalling үшін 15 күнге қамайды, бірақ бір апта бұрын Тәжікстанда қазір хиджаб киюге тыйым салынды. Хиджаб кию ол әйел құқығы. Мен қандай киім кием, өзім білемін. Бірақ та қазір Тәжікстанда хиджаб үшін айыппұл Ресейдің заңымен келе жатыр. Қазақстанда да қыркүйекте заңа шығады мәжіліске. Діни киімдерге тыйым салу. Ол жерде тек қана никап, чадра, бурка ғана емес, хиджаб та бар. Ол өте қауіпті. Себебі ол әйелдің құқығына, әйелдің киіміне қол сұғу. Яғни бізге мемлекет диктовать етеді. Сен әйелсің бе, сен мынаны киім, мынаны киме. Мына баланы тума. Мына жұмысты жаса, мына жұмысты жасама. Демек, сіздің ойыңызша, ошол Тажикстанда, Өзбекстанда аялдарга берип аткан мындай кандайдыр бир ол де юре гана бар. Кандай бир пайда алуу максатында да жасалышы мүмкүн. Ол де юре заңда бар, бірақ та ол практикада қалай іске асады, ол басқа мәселе. Ол статистикасы қанды. Біз бірақ та әлбетте мен заңгер ретінде заңда пайда болған үшін қуанамын. Ол факт бар, оған Біріккен ұлттар ұйымының өзі браво деп қол шапақтады. Бірақ та ары қарай ол қалай жұмыс жасайды. Себебі мен жаңа айтып өткендей 1921 жылы Қазақстанда көп әйел үшін полигамия үшін айыппұл болған кезде ол норма қылмыстық кодексте қазақ еркектерін тоқтатқан жоқ. Себебі ешкім оны Кремльге барып жарияламайтын. Міне мына еркек әйеліне қалыңал төлеп алды деп ешкім жарияламайтын. Себебі ол қазақтың өзінің еркімен қабылданған заң болған жоқ қой. Кремльде отырған қазақ дәстүрін таптағысы келетін бір адамдардың қабылданған заңы деп есептеді. Бірақ та мен Өзбекстанға үмітім зор, және мен үміттенемін. Орталық Азиядағы екінші әйел президент Саида Мирзоева деп. Яғни Отынбаевадан кейінгі марафонда Саида алады деп үміттенемін. Біздің Дариғада болды ондай шанс. Бірақ Дариға ол шансты жоғалтып алды. Ол да президенттің қызы болды, ол да спикер сената болды, ол да президенттен кейін екінші адам болды. Бірақ Дариға қазақ әйелдер үшін еш нәрсе жасаған жоқ. Борбор Азиядағы феминизмдин келечеги кандай болууда? Орталық Азияның феминизмі мен жарқын деп сенемін. Қазір енді біз өте қиын кезең бастан кешудеміз. Қазақстанда да, Қырғызстанда өте репрессивті заңдар қабылданып жатыр. Ол анти-ЛГБТ болсын, анти-халықаралық қаржылық ұйымдастыру, иноагенттер деп бізді қанша атағанымен де мен жарқын күнге сенгім келеді. Неліктен? Себебі әйел құқығын тоқтату мүмкін емес. Мысалы, халықаралық еңбек ұйымы айтады, бүкіл әлемде гендерлік теңдік орнау үшін 267 жыл керек дейді.
локдаун үшін, ковид үшін біз 40 жылға артқа кетіп қалдық. Біз бүкіл әйел құқық саласында 40 жылдық еңбегімізді ковид алды да кері шегеріп жіберді. Осындай пессимистік прогноздарға қарамастан, яғни менің немеремде, шөберемде, менің 4-ші шөпшігімде гендерлік теңдікті көрмей кетеді деген мен пессимистік оймен келіспеймін. Себебі ол есепті шығарған 267 деп шығарған, ол еуропалықтар, олар біздің аймақты нақты білмейді деп ойлаймын. Біз не істеп жатырмыз, орталық азиялық әйелдер не қалайды. Себебі біз өзіміздің identity айтқан кезде, кімдікті іздеген кезде, мен өзімді тек қана қазақ әйел деп есептемеймін. Менің identity орталық азиялық әйел, феминист, белсенді. Яғни мен үшін не маңызды деген сұрақ болатын болса, ұлт па, жыныс па? Мен бірінші қазақпын ба, әлде мен бірінші әйелмін бе? Немесе мен бірінші мұсылманмын ба? Ол қандай иерархияда тұр? Осындай сұрақты қойған кезде мен бірінші нем айтамын, ол бойынша бізде Ая Шалқар да сұхбатта айтқан, сол үшін көп критикаға ұшыраған. Ол айтты, мен бірінші әйелмін. Кейін барып қазақпын. Мен де айтты, мен бірінші орта азиялық феминист әйелмін. Кейін барып қазақпын, кейін барып басқа регалияларым кете береді деген сияқты. Орталық Азияға келетін болсақ, жақында ғана мамырда Самарқандта тұңғыш мәрте азиялық әйелдердің форумы өтті. Ұйымдастырушы Саида Мирзоева, ол кісінің айтуы бойынша, неліктен еуропалық әйелде біз Давосқа бара береміз, немесе біз неліктен Нью-Йоркта, Женевада бас қосамыз, бүкіл әйелдер біріккен ұлттар ұйымында 193 мемлекет бар. 193 мемлекеттің 193 әйелдің мәселесі әртүрлі. Мысалы Мексикадағы президент әйел болды, керемет, бірақ та біз қаншалықты қашанғы Мексикаға риза болып қуанып жүре береміз, біз қаншалықты неге біз Финляндияға тамсанып қарап жүре береміз. Біз азиялық, орта азиялық әйелдердің өзінің бір ортақ мәселесіне келуіміз керек деп ойлаймын. Яғни орталық азиялық әйелдердің тәжірибесін басқа әйел ешкім түсінбейді. Отарсыз феминизм деген сол. Олар бізбен келіп паранжаларыңды шешіңдер деген кезде неге әйелдер шешкісі келмейді? Мәселе осыдан басталады. Немесе біздің қазақ әйелдеріне келіп, Ксения Собчак, Бишімбаевтың сот процесі болып кеткенде келіп, байқұс қазақ әйелдері ұяттан өліп жатырсыңдар деді. Яғни осындай көзқарас, ол да бейотар. Феминизмге біз айтамыз, Собчак, сен Петербургтан келген әйелсің, Францияда оқыған, сен орталық азиялық әйелдердің жан дүниесіндегі жан айқайын ешқашан түсінбейсің. Түсінуге де тырыспа, себебі сен біздің тәжірибемен Бішкекте, Алматыда сен өспедің. Сен бала кезден саған ешкім сексистік мақал айтқан жоқ. Бала кезден саған көшеде ешкім кэтколлинг жасаған жоқ. Бала кезден саған өкінішке орай қыз болып тудың, сол үшін атың ұл болсын деген жоқ. Яғни ол біздің орталық азиялық тәжірибе, әйелдердің тәжірибесін ешкіммен біз салыстырмаймыз. Сол үшін мен өте қуаныштымын, бізде азиялық әйелдердің осындай форум өткен. Енді Азия өте үлкен ғой. Индия мен Қытайды қосатын болсақ, ол халықтың 50% ғой. Планетаның жартысы Индия мен Қытай ғой. Сол үшін Азия деген ұғымда ол кең ұғым. Ана жақта 1,5 миллиард Қытай, мұнда 1,5 миллиард Индия бар. Сол үшін орталық азиялық әйелдердің осы біздің 5 мемлекеттің проблемасы бізге жақын. Тарихи мәселесі жақын, біздің тілімізде, мәдениетімізде, киімімізде, дәстүрімізде, өмірлік тәжірибемізде. Тіпті бір кино көрдік, біз 10-15 жыл бұрын мен Фатима Зухраны көрген кезде Фатимамен бірге жылағам, Ол қанша реваншизм жасаса да зорланған әпкесін өшін алған үшін. Яғни осындай мәселені көрген кезде біз түсінеміз, шекаралар ол тек физикалық картада. Шекараларды саясаткерлер жасайды. Шекара ол географиялық ұғым. Бірақ та феминизмге келгенде біздің шекара ондай физикалық картадағы шекарамен сәйкес келмейді. Біздің шекара жоқ. Мен Бішкектегі феминист әпкемді сөзсіз түсінемін. Мен өмірлік тәжірибесін ол маған айтпай-ақ, мен оның жан айқайын түсінемін, мен оны көріп жүрмін, мен оны білемін. Яғни осындай мақсатпен біздің қазіргі мақсатымыз орталық азиялық мемлекеттердің өзіміздің тәжірибемізді жиірек айту. Себебі біз Нью-Йоркта біздің дауысымыз естімейді. Нью-Йорктағы әйелдердің форумында орталық Азия әйел деген дауыс жоқ. Олар бізді азиялық әйелдер деп қарайды. Каман, азиялық әйелдер 3 миллиард әйел. Яғни осындай әйелдердің кезінде мен қалайтын едім, болашақта орталық азиялық феминистердің әйелдердің дауысы қаттырақ шығу керек. Біз бар екенімізді үнемі айту керекпіз, көрсетуіміз керекпіз. Сол үшін саясаттағы әйелдерді де біз лобби жасауымыз керек деп ойлаймын. Мысалы, мен неге Саида Мирзоеваны қолдаймын? Себебі оның соңғы мессенджер айтып жүрген өте ұнайды. Ол соңғы бір форумдарында былай айтты. Мен өзбек әйелдерін айтам деді. Қалың мал сендерге қажет емес, білім қажет деді. Керемет мессендж. Біз осындай мессенджді бір саясаткер еркектен естідік пе 30 жылда? Жоқ, олар айтқан жоқ. Қалың малдан бастап Харвардқа оқуға түс деген мессенджді ешкім айтқан жоқ. Әйелдер айтқан кезде үнемі басқаша естіледі. Мысалы, Political Science-та ақш-та Хиллари эффект деген эффект болды. Яғни Хиллари Клинтон 2016 жылы сайлауға түскен кезде, енді Барак Обамадан ұтылып қалса да, кейін Байденнан ұтылып қалса да, оның эффектісі болды. Яғни басқа қыздар
мен неге Хиллари бола алмаймын деген ой пайда болды, иә. Немесе қазір Камала Харрис, өзі майнорити, иә, мигрант семьядан шыққан, азиялық индус семьядан шыққан, ол көптеген өзі сияқты қыздарға үлгі бола білді. Мысалы Роза Отынбаева да қаншама қырғыз қыздардың көзін жандырды деп ойлаймын, мен саясатқа барамын деген. Осындай үлгі бізге көбірек керек. Ол мен үміттенемін 2030 жылға дейін Саида Өзбекстанның тұңғыш әйел президенті болады деп. Және Қазақстан ол жағынан көршілерден қалмау деген саясатқа сенетін болса, біз де өзіміздің Саидамызды, өзіміздің Қазақтан шыққан тұңғыш әйел президент үшін жұмыс жасауымыз керек. Біз сол үшін негізі жасырын, ашық жұмыс жасап жатырмыз. Себебі феминизм ұрандарының бірі бізсіз, біз туралы ешкім ешқайда ешнәрсе айтпау керек. Яғни біз жоқ жерде, орталық азиялық әйелдер жоқ жерде, олар Нью-Йоркта, Женевада отырып айтпау керек. Ана байқұс Өзбекстандағы Ташкенттегі әйелдер, ана байқұс Астанадағы қазақ әйелдерін барып құтқарайық, Бішімбаев деген барып өлтіріп тастапты деп, олар айтпау керек. Ол мәселені біз өзіміз шешуіміз керек. Әпкелік қолданыспен, қолдау арқылы деп ойлаймын. Орталық Азияда әйелдердің фем-маршы, иә, мүмкін біз фем-марштың жаңа формасын ойлап табатын шығармыз. Бішкекте де соңғы марш деп айтса да, бізге биыл рұқсат бермесе де, саяси жүйе өзгереді. Саяси жүйе тұрақты емес, әйелдердің дауысын сөндіру мүмкін емес. Әйелдердің дауысын сөндіретін болса, ертең демография құлайды. Ол кеше Кореядан көрдік, K2 деген кореялық феминистер не істеді? Біз бала тумаймыз деді. Бүкіл кореялық әйелдерді сондай месседж берді. Болды, біз бала тумаймыз. Кореялық әйелдер бала тумаса, Кореяның экономикасы бірден құлдырайды. Оны экономистер көріп отыр, сезіп отыр. Енді олар феминистермен консенсуске келуге тырысады. Сендер айтпаңдаршы әйелдерге бала тумаңдар деп. Бала тумайғасы біздің Samsung пен LG-дің машинасын кім айдайды? Яғни ол экономикалық тұрғыдан әйелдер түсінді. Әйел дүниеге бала әкелмесе, әйел экономикада белсенді болмаса, мемлекет құрдымға кетеді. Соны еркек саясаткерлер ертеме кешпей түсіну керек. Түсінгісі келмесе, түсінуіне тура келеді. Оның басқа амалы жоқ. Бұрын бізде соғыс кезінде сөз болды ғой, артқа шегінерге жол жоқ, артымызда Москва деген. Соғыс кезінде сондай сөз болды. Бізде де қазір сондай сөзді айтуға болады. Артқа шегінерге жол жоқ. Біз артқа кетсек, біз Кремльге айналамыз. Артқа кетсек, бізде антифеминизмдар шығады. Сол үшін біз тек қана алдыға жүріп күресіміз керек. Ресейдің, мен Ресей деп айтпайды, негізі Рашка деймін. Себебі рашизм деген теория пайда болды. Ол фашизмнің жаңа түрі. Мен фашизмді біз білеміз, иә? Фашизмді жеңген мемлекет, фашизм жаңа түрін ойлап тапты. Рашизм деген. Өте қайғылы естіледі, бірақ та біз сол рашизмға қарсы күресіміз керек, себебі антифеминистік ұйымдардың көбісі бізде идеяны Рашкадан алады. Ресейдің идеологтарын алады. Ол тек қана Собчак емес, ол НТВ телеарнасы емес, ол жалпы орыс тіліндегі медиа пропаганда феминистерді бізді жаман қылдырып көрсетуге тырысады. Біз оларға контратака беріп үлгеруіміз керек, үйренуіміз керек. Сол үшін де біз өз тілімізде сөйлеуіміз керек деп ойлаймын. Олармен диалог құру үшін біз орысша оларға контратака, контраргумент айтамыз. Бірақ та мен кеше бір видео көріп қалдым, тиктокта бір орыс әйел айтып жатыр, ой, какие же вы меркантильные женщины и казашки дейді. Салтанатты айтып тұр, бізде Карина Мамаш болды, дипломаттың әйелі, сенің Луи Виттон, Ив Сен Лоран сумкан бар екен, қандай меркантильный аясын дейді. Яғни ол әйел, Петербургтағы әйел, ол біздің әйелді меркантильный деп атау арқылы, ол өзі патриархатқа қызмет етіп жүрген әйел екенін түсініп тұрған жоқ. Мен оған айтуыма болатын еді ғой, күйеуін соғысқа жіберген байқұс орыс әйел деп. Мен оған өйтіп айтпаймын, мен феминистік көзқарасым, мен оны түсінемін, мен оның қайғысына ортақпын. Және мен ол патриархаттың құлы екенін түсінемін. Нақты феминизм деген осы, сіз өзге әйелді көрсеңіз, сіз оны бірінші кезде түсінесіз. Сен патриархалды жүйеге, Кремльге қызмет етуге мәжбүрсің, себебі сенде басқа әдіс жоқ. Дениз деген ғалымның сондай теориясы бар, bargaining with patriarchy деген, сіз патриархатпен саудаласасыз. Себебі сізде әйел ретінде эмансипациялану басқа жол жоқ. Сіз саясатқа барған кезде көптеген әйелдер неге әйелдердің мәселесін айтпай кетеді. Себебі олар majority, басшылықты көп адамды құрайтын еркектердің сөзін сөйлемесе, оны ешкім ол жақта адам деп есептемейді. Сол үшін олар анти-әйел аргумент айтуға кейде мәжбүр. Сол үшін біз ол әйелдерді критиковать етпес бұрын түсінуіміз керек. Ол неге өйтіп айтып тұр? Сол сөзге келу керек деп ойлаймын. Сол үшін мен сенемін, бәрібірде қанша бізде репрессивті заң болса да өте оптимистік көзқараспен қараймын. Себебі біздің орталық Азия әйелдер өте білімді.
потенциалдар өте жоғары, барлығы трилингвал, білімі жетеді, саяси потенциал, амбициясы жетеді, ал оны Кремльдің машинасы да тоқтата алмайды деп ойлаймын. Тым кеш ол машинаны тоқтататын болса, Кореядағыдай жағдай бізде қайталанады деп те ойламаймын. Себебі біздің орталық Азияда демографиядан бірінші орында Тәжікстандағы жастардың пайызы 37% жастар. Қырғызстанда, Қазақстанда 30-33% жастар, яғни бізде демография, халық өте жақсы өсіп келе жатыр. Мен тәжікстандық әпкелеріме барып, давайте феминистке айналыңдар, сол үшін мемлекеттен 3 ай үшін бала тумай қойыңдар деп айтсам, мен онда фашистен, Гитлерден қандай айырмашылығым бар? Мен өйтіп айта алмаймын. Олар өздері біледі, өзінің жатырын өзі басқару керек. Бірақ та біздің орталық азиялық әйелдердің антифеминистік толқынға жауабы менше басқаша болады. Ешкімге ұқсамайтын болады. Ол жаңа Зеландияның үлгісіне ұқсамайды, ол Кореяға да ұқсамайды. Кореяның тарихын білеміз, олар өте патриархалды мемлекет. Кореяда әйел эмансипациясы бізден баяу жүреді негізі. Орталық Азия елдерінен төмен. Жапония мен Корея бізге үлгі алатын мемлекет емес. Және мысалы оның да бір үлесі бар, дорамалардың өзінде де әйелдің эмансипациясын олар өте нашар қылып көрсетеді. Себебі мынандай бір зерттеу бар, феминистік кей-поп әйелдердің арасындағы анорексияның артуына алып келді деген. Кей-поп сізге бьюти стандарттарды келтіреді. Сен өте арық болуың керексің, сен 45 килограммнан артық болмауың керексің дейді. Сол арқылы кей-попты көрген қыздар анорексияға шалдығады. Яғни кей-поптың сұлулық стандарттары әйел құқығына қарсы. Сіз бірақ та өйтіп айтсаңыз, ой, феминистер фәт-шеймингпен күресудің дұрыс емес әдісін тауып алды, немесе боди-позитивтің басқа әдісі бар дейді. Бірақ та зерттеулер бар, соны көрсетіп жатқан. Қаншама қыздар пышақтың астына түсуге мәжбүр. Өйткені бьюти стандарт бар. Бьюти стандарт бойынша сенің азиялық көзіңнің қысығы дұрыс емес. Тіпті европеизация век деген операция бар бізде Алматыда. Алматыда емес, бүкіл жерде бар, бірақ та бізде Қазақстанда кең тараған. Пластикалық хирургтар келеді, қыздар бізде бюстін жасатады, және европеизация бекіні көзің үлкейтеді. Менде ол да отарлық саясат. Сен өзіңнің көзіңнің қиығы ұнамайды ма, саған неге ұнамайды? Сен Волктан, Харпер базардан тек қана ақ модельдерді ғана көресің да. Менің көзім қысықтау сияқты, мен көзімді үлкейтейін дейсің да. Капитализмге пластикалық хирургияны байытасың. Ал пластикалық хирургия 90% еркектермен басқаратын жүйе. Ол да патриархат. Ол да әйелдерді қанап жатыр. Ол да бьюти стандарт арқылы біздің әйелдерге айтып жатыр. Сен көзің қысықтау, барып үлкейтіп келші. Сенің мұрың үлкендеу, мұрныңа линопластика жасап келші. Яғни феминизмнің күресетін жаңа трендтер бар. 100 жыл бұрын біздің әпкелеріміз оны білмеген. Біз бірақ қазір анорексиямен күресіміз керек. Біз қазір пластикалық хирургияға қарағанда сенің менталды денсаулығың маңызды деп айтамыз. Пластикалық хирургия, мен айтам, өзің біл, ол сенің таңдауың. Бірақ та сенің көзіңнің қысықтығы дұрыс емес деп айтқан адам кім деген сұрақ қойшы. Кім саған айтты көзің сенің дұрыс емес? Көзің сенің қысық, сенің көзің монғолоид. Неге? Ал неге мен айтпаймын, Fashion Week-та Парижде 50% неге азиаттар емес? Қазір тренд пайда болды, азиатский тренд пайда болды. Netflix-та Паразитының арқасында, Паразиты Оскар алғаннан кейін негізі бүкіл бьюти индустрия былай Азияға келе жатыр, бірақ ол да әлі де аз, және оның ішінде орталық азиялықтар жоқ. Біз жоқпыз. Қазақтар, өзбектер, қырғыздар жоқ. Кәрістер, жапондар, қытайлар бар болды. Олар біз емес. Олардың феминизм мүлдем бөлек, олардың бьюти стандарты мүлдем бөлек. Сол үшін феминистердің жаңа жаулар өте көп. Ол капитализм ғана емес, ол сексист мақалдар емес, ол пропаганда емес. Ол бізде қазір мысалы Қазақстанда әндер өте көп. Бізде «Не молчи» деген ұйым болды. Соған қарсы Қанай деген әншінің «Үндеме» деген әні бар бізде. Аузыңды жап, үндеме. Мен жұмыстан келген кезде «Үндеме» деген ән бар. Мен ол бойынша полицияға жазғам, мынандай ән, ол конституцияға қайшы деп еді, маған жауап берді, жоқ, бұл сөз бостандығы деп. Және Калифорния деген әншінің, ол да өте отаршылады, өзі негізі Фархат Қалиев, бірақ аты Калифорния, Wannabe Калифорния шығар. Әні бар, ұрып жіберейін бе сені, ұрып жіберейін бе деген. Яғни осындай әндер арқылы біз оны TikTokта тренд қылдырамыз, оны норма деп ойлаймыз. Қыздар айтады, ұрып жіберейін бе сені, ұрып жіберейін бе десе, ұрып жібер дейді. Яғни біз романтизациялаймыз, біз қылмысты романтизациялаймыз. Менің сүйікті әншілерім бірі, желтоқсанында бір әні бар, 80 қыздың ішінен сені алып қашамын дейді. Қыз алып қашу статья болу керек. Ал ән емес, ол күлкілі емес. Қылмысты романтизациялаудың қажеті жоқ. Сол үшін біз фемоптиканы феминистер ретінде миссиямыз өте зор. Барлық салат үнемі айтып отырыңыз керек. Журналистке сексист тіл қолданба, режиссер мизоген кейіпкер қолданба, шығарма жазушы әйелді меркантил етіп көрсетпе.
политик әйел сексист тілді айтпа, патриархатқа қызмет етпе, өзге әйелдерді тапит етпе деген сияқты біздің күнделікті миссиямыз өте көп. Және феминистердің меніңше ол жағынан фем радары 24/7 жұмыс жасайды. Ол эмоционалды өте қиын, өте ауыр. Бірақ та мен бәрібір оптимизмге сенемін. Себебі әйелдер әлемді өзгерте алған. Әйелдер адамнан адам шығу оңай емес, иә. Біз сондай жаратылыспыз, біздің ішімізден ғана басқа адам шығады. Ол құдірет, ол қасиет, ол әлемді өзгерте алады. Және қазақтарда мақал бар, әйел бір қолымен бесікті, бір қолымен әлемді тербетеді деген. Мен соны сен үшін ауырды сәл өзгертіп айттым. Біз бір қолымызбен бесікті тербете аламыз, қаласақ патриархатты да шайқалтып жіберте аламыз деп. Менше патриархат шайқалды. Ол Алтын Қапалованың жаңағы мачествасы арқылы патриархат шайқалды. Сіздердің біраз имамдарыңыздың аргументтерін оқыдым. Қазақ әйелдерін, қырғыз әйелдерін құртады деген. Біз де шайқалтып жатырмыз. Бізге де мачество керек, қырғыз әпкелерімізде. Бізде әйелдер президент боламыз деген кезде олар сезінді патриархат. Олардың апокалипсисі жақын екен. Сол үшін патриархаттың жаназасын шығаруға бәріміз дайын болуымыз керек. Ол күнді жақындатуымыз керек деп ойлаймын. Керемет, сон керемет, аябай сон. Негізіле ақырқы сұрау болсын, бір сұрау қалып қалды да. Мұндай сұрау болушы мүмкін да. Азыр мен Борборазиялық бұл подкастты көрген Борборазиялық еркектер мені тепкілейт болуш керек. Тепкілей берсін, аға дайырмын. Мысалы, Борборазияда еркек бала кезден аялмен қалып отады. Аял болған сүйесін балаға беріп отады. Анан бирок кейін эле чоң ойгондо ал еркек тиран болып кетип атабыз да, Борборазиянын эркектеричи мындай. Ошол энеден алган сүйүүнү неге мындай аялыбызга, башка аялга мындай бере албай жатабыз, тескерисинче аны өлтүрүп атабыз, кордоп атабыз, зордуктап атабыз. Сиздин оюңузча бул эмнеден улам болушу мүмкүн? Күчтүү эркек деген сөз бар го. Күчтүү эркек кандай эркек? Менимче эркектикке казыр дефиниция берүү керек. Бизде феминдик, маскулиндик деген сыяктуу сөздөр пайда болса, эркектик деген не ол? Эркектик деген ол әйелди колдоодон уялмайтын эркек деп айта алам мен. Яғни сіз фем оптиканы естіген кезде, ой, фемки деп ашуланбасаңыз, ол еркектік. Яғни сіз түсінуіңіз керек. Ғасырлар бойы олда теңдік болған жоқ әйелдерде. Және олар теңдік үшін күресіп жатыр. Ол әділетті ме? Әділетті. Біздің марафонымыз деп естейікші, еркектер мен әйелдердің марафоны. Марафон 41 километр дейік. Еркектер ол марафонға 26 километр ерте бастап кетті. Сіз енді бастадыңыз марафоныңызды, әйелдер. Финишке кім бірінші жетеді? Еркектер бірінші. Себебі ол 26 километр бұрын сізден бұрын бастап қойған. Біздің жарысымыз осындай. Еркектер мен әйелдердің. Еркектерде тарихи құқық, саяси құқық, білім алу құқық бізден бұрын оларда болды. Енді қазір бізге күреске мүмкіндік беріңдер. Бермейсіңдер ме? Мен сенен сұрамаймын деген позицияда бар қазір бізде. Бізге құқық беретін, бізде эмансипациялайтын ол еркек емес. Біз өз-өзімізді құтқара аламыз, өзіміз қолымыз өзіміздің аузымызға жетеді деген сияқты. Сол үшін еркектер осындай қарапайым аксиоманы түсіну керек деп ойлаймын. Біз сіздермен қанша жарысқанымызбен де сіздердің тарихи артықшылықтарыңыз үнемі болады. Және ол әділетсіз. Және сол әділетсіздікті балансқа келтіру үшін біз барлығын жасайтын боламыз. Ал көбісі былай ойлайды, әйелдер, феминистер еркектердің орнын тартып алғысы келеді деп. Немесе матриархат орнатқысы келеді. Матриархат ол зона комфорта еркектер үшін. Кез келген еркек матриархатқа көрсе не екен, ол шыққысы келмей қалады. Себебі матриархатта еркектер ұзақ өмір сүретін болады, матриархатта еркектер декретке шығатын болады, матриархатта еркектер лудомания мен наркоманиямен ауырмайды және суицидтен өлмейді. Лудомания, суицид, инфаркт Қазақстандағы, Қырғызстандағы еркектердің өлімінің 3 топ себебі. Оның себебі неде? Себебі патриархат. Патриархат еркекті де өлтіріп жатыр. Олар соны қашан ертерек неге түсінбейді. Олар темекіден өліп жатыр, лудоманиядан өліп жатыр. Неге? Эмоциясын шығарамайды. Неге шығарамайды? Себебі ол еркек, оған жылауға болмайды. Еркекке жылауға болмайды деген кім? Патриархаттың өзі. Жыласаң сен әлсіз еркексің. Яғни осымен күрескен кезде біз оларға түсіндіру арқылы кейбір еркектер өзінің профеминистпін дейді. Кей жағдайда бір сексистік аргументтер арасында шығып қалады. Сен бәрібір әйелсің ғой деген сияқты. Мен де оны түсінуге тырысамын. Себебі оның әкесі профеминист болмаған, оның атасы әйелін өзімен ешқашан тең санамаған. Үйінде құл санаған, қабырғасы санаған, қосымшасы санаған, сатып алған қалың зат санаған. Осындай санамен тарихи жат қалып қалғаннан кейін онымен күресу қиын. Ол жаңа нейрондық байланыстар ең қиын дүние.
ол сенің бұрынғы өмірлік сеніп келген заңдарыңды жоққа шығарып жаңа дүниеге сену. Американ штаттарының бірінің лозунгы бар, change or die деген. Маған қатты ұнайды. Қазір еркектерге арналған сияқты. Сен не өзгересің, не өлесің. Дарвин теориясы солай, неге өлді динозаврлар? Олар жаңа климатқа бейімделе алмады, өліп қалды. Еркектер де сондай болады. Егер олар феминистердің теориясына, патриархаттың күйреуіне дайын болмаса, олар өледі. Физикалық тұрды емес, олар бәсекеге қабілетті болмайды. Олар жұмыссыз қалады. Олар секстинг үшін түрмеге түседі. Олар фемицид үшін түрмеден шықпайтындай болып қалады. Сол үшін олар жаңа реалитиға тезірек үйрену керек, тезірек түсіну керек. Феминистік кітаптарды, теорияларды олар да оқу керек. Ал көп жағдай еркек былай айтады, мен тиран болсам, менің анам кінәлі. Сен мені анам ұрды, анам мені сабады дейді. Сұрақ. Victim blaming. Неге сен анаң тәрбиеңде болды деген сұрақ болады. Әкең қайда? Әкең неге сені тәрбиеледі? Бала ортақ. А неге тәрбиемен ана айналысты? Ол да патриархаттың қанау жүйесі ғой. Яғни әйелді кінәламастан бұрын сіз әйелге сұрақ қой. Әйел сені, анаң сені бала кезінде ұрса, ол анаңның кінәсінен емес. Ол патриархат сізді қанады. Әйелдің басқа амалы болған жоқ, сізді ұрғаннан басқа. Яғни әйелді кінәлаудың қажеті жоқ, сол тәрбиеге араласпаған әкеден неге біз жауап алмаймыз? Неге біз неліктен алимент айтқан кезде әйелдерді кінәлаймыз? Алимент сұрамапты деп, бірақ алимент төлемеген еркекті сұрамаймыз. Неге? Неге біреу әйелді зорлаған кезде оның юбкасының длинасын сұрайды? А неге еркектен ешкім сұрамайды? Неге ол әрекетке барды деп? Яғни ракурсты сәл өзгерту керек сұрақ қойған кезде. Және орталық азиялық еркектер 100 жыл бұрында, 115 жыл бұрында біздің алашордақтар болсын, олар әйел эмансипациясы еңбек еткен. Әдебиеттер ондай көп бізде. Мен мысалы қатты жақсы көремін Шыңғыс Айтматов. Себебі Шыңғыс Айтматовтың әңгімелерінде басты кейіпкер әйелдер өте көп. Ол тек қана Әсел емес, ол тек қана Жәмила емес, ол Боранды Бекет емес. Барлық кейіпкерінде басты кейіпкерді әйел еткен жазушылардың бір миссиясы бар. Әйелді көрсету, репрезентациясы, оларды көрінетіндей ету. Олар өзінше күресті. Олар ашық айта алмады, мына әйелге құқық берші деп. Олар өзінің шығармасында соны айтуға тырысты. Яғни ол сенің тарихында бар, ол сенің жеті атаңда бар, ол батыстан келген жоқ. Ол ООН-мен проплаченный емес. Ол біздің тарихта, дәстүрде бар. Сол үшін жай ғана өзіңіздің тарихыңызды жақсылап оқыңызшы деп айтқым келеді. Себебі біздің басшыларда да әйелдер өте көп болған. Қырғыздарда да орта ғасырда өте көп әйел басшы болған. Тайпан басшы әйел болған. Ауылдың әкімі әйел болған. Соларды көбірек оқыса, биографиясын зерттесе, олар түсінеді. Әйелді кінәламастан бұрын түсіну керек. Сол үшін мен де орталық азиялық еркектерге сенемін. Әйелдерді президенттікке лоббировать еткен кезде олар қолдайтын болады деп. Жақсы. Сон бәлкім жақсылықтан үміт қыла берішіміз керек. Қандай болған күнде да бір азияның еркектері да мындай түшініп, аял құқығын, аялды сыйлағанды түшінеді деп жақсылықтан үміт қылабыз. Сізге чоң рахмат. Аябай қызықты маек болды. Мен үшін да бұл подкастты көрген жалпы еркектер үшін да қандайдыр бір сабақ бола тұрған маек болды деп ойлаймын. Чоң рахмат сізге. Көп рахмет.